Бисмиллах, Алхамду лиллах, лази хадана лил имани вал ислам, ва мин уммати Мухаммадин алейхи салату ассалам. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух, курметті мусульман бауырлар. Біздерді адамзат баласы етіп, өзіні иман келтірген қолдарынан етіп жаратқан ұлық жаратушымыз Аллах тағалаға, біздердің мақтауларымыз болсын ардақты да сүйікті пайғамбарымыз мұхаммад мұстафа саллаллаху алейхи уассаламға біздердің салауат сәлемдеріміз болсын құрметті бауырлар алла тағала ақиқатында адамзат баласы бақытты салауатты бейбіт өмір сүрсін деп қасиетті құран түсірді ардақты пайғамбар жіберді сол қасиетті Құран кәрімде алла тағала адамзат баласының иманда болуы үшін қаншама өнегелі аят ғибратты аяттар жолдады сол аяттардың бірінде алла тағала өзінің хақында былай дейді сбл алла тағала ешбір нәрсеге ұқсамайды яғни адамзат баласының иманы кәміл болуы үшін алла тағаланы барлық кемшіліктен пәк деп аллах тағаланы ешбір нәрсеге ұқсатпау керек яғни алла тағаланы олықтап дәріптеуі керек алла тағала сол секілді ешбір нәрсеге мұқтаж емес қасиетті құран кәрімде алла тағала айтадыей адамзат баласы ақиқатында сендер алла тағалаға мұқтажсыңдар ал алла тағала ешбір нәрсеге мұқтаж емес ол барлық мақтауға лайық дейді құрметті бауырлар алла тағала ақиқатында әлемдердің жаратушысы жаратушы болған зат ешбір нәрсеге мұқтаж болуы мүмкін емес ардақты пайғамбарымыз мұхаммад мұстафа саллаллаху алейхи уасалям өзінің мұбарак хадистерінің бірінде фей қол келлэхи, фей Фа инна Алла тағаланың жаратқан жаратылысын көріп пікір қылыңдар яғни бұл жаратылыс өздігінен жаралған жоқ алла тағаланың құдіретімен жаралды деген ұғымда болыңдар және алла тағаланың хақында затында пікір қылмаңдар сендердің оған шамаларың жетпейді дейді ардақты пайғамбарымыздың ізбасары болған ұлы ғалым өзінің тахауи ақидасы атты еңбегінде былай Та Алла тағала ешбір шекаралардан шектеулерден пәк және сол секілді уал аркан әд алла тағала дене мүшелерге ағзаларға және тірек болған нәрселерден пәк дейді Және жәнемақлұқатты қамтығандай алты тарап алла тағаланы қамтымайды дейді бұл сөздерден түсінетініміз алла тағала ешбір нәрсеге мұқтаж емес бір нәрсені жаратуда ағзаға және бір мекенде тұруға бір мекеннен орын алу деген нәрсеге аллах тағала мұқтаж емес алла тағала бүткіл әлемдердің жаратушысы бүткіл әлем болмай тұрып алла тағала бар болған және мәңгі бола береді сол себепті құрметті бауырлар адамзат баласының иманы кәміл болуы үшін алла тағаланы пәктеп құдіретті деп біліп алла тағаланың ешбір нәрсеге мұқтаж емес екендігін білуіміз керек сонда ғана біздердің иманы кәміл болған Аллах тағаланың алдында дәрежесі биік болған сүйікті құлдарынан болады екенбіз сол себепті алла тағаланы пәктей жүру әрбіріміздің жүрегімізде болу керек әрбіріміздің иманымыз болу керек алла тағала ақиқатында имандылық деген нәрсені тек қана сүйген құлына береді екен осы имандылықпен өмір сүруімізді аллах тағала баршамызға нәсіп етсін